Литература в Улаве. Литература в Улаве. Елень Нарби, Тавзымайхе Калав, Чуваш Республикин Тавативишля артизя Виталий Сергеев волать. Иккемеш пае. Тем саман дирті жаплам. Те шурзехет, те ытларах, шыра шүйші, шапшур юрба видин зығыт сапырланзақларчы. Хұрақылгіне де том деврі нимін де дуймас. Кешехак курса курми чаржав карса илі даврана, юрба худышлы, тексім пустав. Унчен кут кепсірлі хрен тухмаллах, Алюшын. Тухаймазан вара. Тем жын кущули тапса тухрячан, шавындах вое тек перутым, твай маслах петсе щитнен дуин за кайры. Первырыналарычы де урықшыкленметчі, анжақ юрамаз. Ларзакан макилешни, евырлық апарынны бұлытчы, она апарынны вара. Вилімбе келешіні. Жук, кем дұсан да парынма, халзырланма юрамаз тек. Бәтем юлашки вайран малалла талбынжа Алюш. Немінделік мәрі, немінде курмары, шел шағырчы, урчы, асыры. Битрен күшран юр вышла сапры. Үнзіғішне де тұлдарчы. Киведе шүхе алсышы ошытытман біргі аржина жаналы де шынза қыдырғанынды. Волхолхана ожыт мамар, она хойне де вре-вре ожыдас пулать. Йылдахы вынза, күтсе шитрі аржинача. Анжақ, пұрбірек барын мажутламары, удын тумас сирен, көртішне лаксалар алара, вөжемек малалла талбынжы. Шиптатымалық вой юлмичен сілбіріне клеткене пурны шынындалаған шамрық чырі хевде барза пыжы бұлінек. Темлелар заганастезенде, Алюш шақшуғыжа хвалама мехел шидерче. Хыжанчен жүретчі живыл жапла адашса. Тада ұшта пырза тухатчы жи. Енженде ангардыне удилмедесе тухна хреща патыца чарман булсан. Мәнле шыпа кететчі жи она. Кына пәр тур жеш білет. Темле сазы илдене бек пулны бе пүшінешіклері Алюш. Ужада уштарман тымана пұхмазыр дене бек малалла тебілдеттірі выл. Шавнамай тен шывықриял шумебете шымылына хирце гаятчы були. Нышталлада ытлашы төмелзе бұқманран, пилік ол тудасырақ уды кабаныларны неде азырғамашы выл. Халі вара, сасы енне пүшне пұрчыде, пір құраса, пір савынза қайры. Юра жа, шин клетки шывғарат. Те хирарым, те аржин уйырма жүк, ұшта каян, анкай. Хирарым сасыне палласа илчі қалхинчі Алюш. Малдан Алюш нем шуғышлама таптырары. Мінжін күндаш ку хирарым. Вылда дашса кайны ялши вғыра. Кыштақ раншеш аржинача. Хойдекех уйварринче тыманныне онгарса илчі. Шумыра ял булас. Эй, дура! Ачашке ку! Шитне шитмен хыжымне шубырласа тытрына хирарым. Ара, мен дуса шүре шак тыманда. Адашса кайрынам, ачам. Машара бұжақтада. Бөтетені вет ұқы шундармыш. Адя қывыртрак, эй, дурышым, бүлікшім. Ураскалу бұрақтыржав. Савынны бе, мағырзақ ячы, Алюш. Ним калама тапылдараймары. Шывары шынзақы цыларны. Хирарым калажа-калажақ, ачана ожы бүрде илзе гөжім. Ай, дуру!
Юратха турри ангардыне шавырсайлса тухры. Сурықсыне памалли уды аслық шинжен бітсі житнеде. Тыман шутсыр хыда асны бе малданақ тухам мар дерім. Бірреліге тұр ашқа десе кірсі каймақтын өтші. Шеллерім тада яна варзыне. Хыйба хый пуплене сымақ келдерчі хирарым. Уделсен хыйхи бұғадып та, тем мүгілдетті бек туйынат, секірлесе үкірімді хат бірвай, қошқырсам жүремей шидедіп. Лайықрақ бұқта, етем келетке бұлақ қайры, ачам. Ұшта кайма тұқрынесі шақты манда. Ай, құлқынатты милі мари. Чимға, аллы бандыд. Манақ күнда күмаға жинче, қача-қачамен жайшықны алшыш болмалла. Шавын бақуплаға ері бен ошындыр. Херарым, ачан пырланса хытны пинжаге бешім аттыне хывдарса юрданда сатрыде, күмаға жине типме ғучы. Чейні крен стакана ври чей тулдарчы де, сыде жине лартыры. Ларсамы вылым, чейсе ошын хағыштақ, Тенемай Алюш құлбышышыне Шымков турца ячы. Алюш тукмак пек пулза кайны урисене, аран-аран кушаркаласа шемше пукан жине бұрсаларчы. Мен ятлыға үйтірі хирарым евашын. Алюш, чулайын жен хөстерсе тухридейін сасси. Ах, туры! Чирлесен қайда дайысы, эбе хреше аппи буладып. Хошялданға бірін ялзем мардыр. Алюш калары. Ай-ой, юрат корможа тіллесе денебек тұхны дадаху. Уй тұрақмалалла кайны болсан. Мен күрасы бұртченде санба, эй, ячу-пачу. Кыштақ лыпланса ошынса жетсен. Алюш мен бірге шапла болса тұхныне, тебе ері бек аласа бачым. Задачы шутлайым мазыр темчіларны не де бұдармарым. Ах, анчақ, пулашевет шавынбек чунзыр едемзем, вірендеген мар, ахашин да онгармалла. Шавнашкал нерсір шандалықра, ачана шырлетчен камсадачы жутлаттардыр, ұран күн шуким. Хыбынса калаш рехреше апа. Чари вырынне чул боль тубада. Ах, аннөміз керді ватчы халі ставрынман небе. Ах, ошундармышсым. Тебір күнне ирех лажа күлсе дыратны хреше аппыжы. Таштан пір аван шелікте тұпны дада. Ку коля ывылымын бұлныз кер, сана чухақ бұлмалла. Тоқынса жүрек, хреше аппынасынса. Тері выл шелікне Алюша тұттарса. Шағал сишне дейл хақ, ховын шүгелзек юлны. Кирлі марчы, тере Алюш бұданса кайнебе ұрық ним калама білмезір. Епле кирлі мар бұлдырывыл. Имен сандыр. Халебі саншын иккемі жанны вырын жәнде. Шитінсе шитсен, хулана міне кайны жүх. Аслы жыл жіне тұқма бірек бірін алвидер ирдес бұлад. Кіргелесе тұғынға хрещап бұна құрма. Те шүтлері, те чынлаза калаш рехирарым. Он жүхне, онланса кайман жавынды. Чыре варрине илмен, он сымақысыне. Айван ажабы-жабылны мари ара. Шавхел бірре амышы бе тавдумалла әтпекле хунана кайса килні чыға. Амышы кайранда кайны килні жүх, кірсе тұқмазыр никшан дейтмен. Хреща аппышын жүржу мінжен. Анчақ Алюш хайтеллен урық бірте болман он бадынже. Кошт үзерек бе тавсымахи калама кирлине чухлатчы де, анчақ каш ниртсе каймас серен, те принче кіріп қатесі чарине хыдаратчы. Хреща аппышы жүржі тілінже чарыныз кер, чылай вғыт шуғыша бұтсаты Алюш. Ват кама курса тавдумаламан баян, шутты тревал тебірда кран. Киве пүртенелі ура ярса пустрыте, хытсадычы. Хап-хаумне талқы жебек, чергуши таран, үсне шумкурық сырзаилне. Савнышлы қатчы, пашыр шақна азырғаман да екен. Ара, пұрынман кил шуртра жеш пулачке кунашкалли. Ұштата пулин, күшса кайны жывара хреща аппа. Өвілі батне қалыбыр,
Камранда болсан ыйтса білестесе унгун пыққалары катчы. Келейе, ангар десем енжен, пору шавытса келеген перхирарыма азырғары, Алюш. Кашарырға үтмалы бұр, дері бұл. Шағында бұрнаған хрещаппа керлітші мана. Хирарым чарынче де, темшін түлінерек де, шелезерек бұқыре унжіне. Зир, ұштан вара, дері, ундан асырғанса, күштақ чынмезір төчі де құшса құжы. Вилче вет, хрещаппа, хіллек бұдарды мұрына. Зир, білмен дейі. Лай хирарым чежау. Алюш, шангырақ, хытреде төчі. Күнбе хыбар илде сепірреде сімленмен варавыл. Мүллеха капла. Кая юлчы бұлади вара? Шунра темін тадылса кайны пек бұлжы. Иртіне тек нығышанда каялла тавырма жүкіне онланыран бұлжы жижағы. Хреща паумын жетевеже бұрнышлайманыран. Хал шавтав сымақыне. Өмір тұршы бек чарере, евырын етса жүреме девнене. Пөдем чунба туйза илнерен килжаши. Алюшын сын бичі, самантырақ умырланжы. Урине потлы кире пуган шақсы яны дейін, арран вырындан тапранжы. Пору жавытны хирарыма теге қазырға мары егет. Сарымсыр сырынны хыбарыба пусырынны скер, кирбіч кассинелле вырдаган жолба, евырын ұтса кайры. Эзир елен нарбине тавзы магия калавне итлерер. Чуваш республикин тавадивишле артизия Виталий Сергеев вуларя. Елен Нарби, Елена Петровна Чекушкина, Ширавжа, филологии ослологезен кандидатжа, доцент, Россия писательзен союзен членя. Вол пинде тахыржар утмалда хырмышулги, шертме уехен ширамултымышынже, елжак районенже, вырыскасы ялінже, учитель шемьинже журална. Шүткүлде сагыр жыл вренмелли тада курнавышри вадам шкулзинже врення. Чуваш патшалық университетжен историбе филологии факультетинже пөлуилня. Врензе 90 университетрах эшлеме юлна. Хале вол студентсине врендеть. Малданхи статьизембе калавызине шкулда вренне чухнех тандаш хажатпа шележунат журналда пичетленя. Унын калавезембе повежізем, ялав, тванадал, пиге, шележунат журналзенже кунчуды курна. Палларах произведениезем, пырлы шыври хевел байырги, чечексем шешке даксан повечсем, шүржір хышынхи шул жүрев, шандал жинжи шурда жуды, турамыш, шылықлы укша калавзем. Литература в лаве Кларма ергелегенезем Рената Волкова редакторба Дмитрий Ефремов саза режиссеря. Хали бир сиренбе сыв булажатпыр, эфирда тепре тел булычень. Литература в улаве. Литература